Италиядағы Алкауа алюминий зауытының жүздеген жұмысшысы Римдегі өнеркәсіп министрлігінің алдына жиналып митинг өткізді. Оларды кәсіпорынның жабылу қаупі алаңдатып отыр. Айтуларынша, Сардиния аралында орналасқан өндіріс ошағы жабылатын болса, мыңнан астам адам жұмыссыз қалмақ. Жалпы алғанда Италияда жұмыс орындарын қысқарту мәселесі 131 компанияда туындап отыр. Яғни таяуда 160 мыңнан астам адам жұмыссыздар қатарына қосылады. Қазір үкімет өкілдері мен компания басшылары тығырықтан шығу жолдарын іздестіріп жатыр.